Қазақстан шетел студенттерінің көзімен Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 7 аймақтың қатысуымен телекөпір өтті. Мақсат елбасының рухани жаңғыру мақаласын жастар арасында насихаттау, әсіресе шетелдік студенттердің көз қарасын білу. Өңір атынан сөз алған Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының студенті Үндістаннан келген Махмуд Қати қазақ тілінде ойын жеткізіп, өзінің Оңтүстік Қазақстан облысында білім алып жатқанын мақтан тұтатынын айтты. Айта кетейік, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде қазіргі таңда өзге мемлекеттен келген 800 талапкер білім алады. Жалпы біздің Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 800-ге жуық шетел студенттері оқиды. Жалпы бұл бағдарлама аясында бұл студенттерді үлкен үлес қосуда, себебі жаңағы қоғамдық жұмыстарда, іс шараларда. Сәйкесінше біз студенттер шетел студенттеріне яғни тегін семинарлар, тренингтер өтіп үлкен жаңағы білім берудеміз.